саламатсыздар ма, құрметті оқушылар, құрметті әріптестер. Енді бүгінгі сабағымызды бастай берейік. Мен есімім Құмарбеков Азамат Орынбекұлы болады. Мен Шығыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің мемлекеттік өрт бақылау басқармасындағы инженермін. Енді бүгінгі біздің тақырып мектептегі өрт қауіпсіздік. Енді өздеріңіз білесіздер, білім беру мекемелерінде өрт қауіпсіздік ережелеріне біз төтенше жағдайлар бөліміндегі орган болып саналғанымен сіздерге ерекше сіздердің объектілеріңізге ерекше назар аударамыз. Қазіргі кездегі мектептегі өрт қауіпсіздік барлық жалпы ережелер бұл мемлекеттік органдар, сондай-ақ мекеменің әкімшілік аппараты әзірлеген шаралар жиынтығы болып саналады. Осы ережелердің мақсаты оқушыларды, мектеп қызметкерлерін және мектеп мүлкін өрттен барынша толық қорғау. Мен естіліп тұрмын ғой, иә? Иә, естіліп тұр. Мектептердегі өрттің негізгі себептері қандай? Кім біледі, мектептегі негізгі өрттің себептері қандай болады? Кім біледі? Беседа түрінде жүргізейік. Естілмей тұрсыз. Сұрақты қайталап жіберсеңіз, оқушылар. Мектептегі өрттің негізгі себептері қандай, кім біледі? Мектепте болсын, тұрмыста болсын, өрттің негізгі себептерін кім біледі? Қандай себеп, не себептен болады өрт деген? Тоқтан болады өрт. Тоқтан көне арқылы. Компьютерлердің қосылуының арқасында. Көп қосылуы. Өрттің басты себептерін өзім айта кетейін онда. Негізгі өрттің фактісі ол ең біріншіден өрт қауіпсіздіктің ережелерін бұзу болып саналады. Балалардың отпен ойнау фактілері, профилактикалық жұмыстарды тек әкімшілік қызметкерлермен ғана емес, бізде балалармен де жүргізіп отырамыз. Бұл бағытта біздің қызметкерлер тұрақты және қарқынды жұмыс істейді. Мұғалімдер мектеп қызметкерлері мен оқушылардың өздері өрт немесе түтін дабылы кезінде не істеу керектігін білу керек. Бұл өрт кезінде ешкімнің жарақат алмаудың кепілі. Алайда төтенше жағдайлар туындаған кезде қызметкерлер әрқашан тиісті түрде әрекет ете бермейді. Төтенше жағдайда болған кезде қызметкерлер әдетте қалай әрекет ету керектігін білмейді. Сондықтан қызметкерлерді оқыту және балаларды оқыту біз үшін өте маңызды. Өрт қауіпсіздігі талаптарын қандай бұзушылықтар жиі кездеседі? Енді қандай объектіні тексеріс жүргізілмесе де көбінесе енді бізде жиі кездесетін бұзушылықтар бар. Олар мысал айта кететін болсақ, бұл автоматты өрт дабылы жүйелерінің ақаулығы, алғашқы өрт сөндіру құралдарын жеткіліксіз қамтамасыз ету, эвакуациялау жолдарын қойылатын талаптардың бұзылуы, электр сымдарын жалғау кезіндегі өрт қауіпсіздік талаптарын бұзу, шатыр үй жайының ағаш конструкцияларын оттан қорғау бойынша жұмыстары орындалмағаны үшін өртке қарсы тұрумен жабдығы көздері жоқ немесе жұмыс істейтін күйде эвакуациялық жолдарын пайдалану кезінде жіберілген бұзушылықтар болады. Оқушыларға мектептегі өрт қауіпсіздігі негізгі ережелерін тұжырымдап, олар оқу процесінде үйренеді. Бұл жағдайда толыққанды өрт қауіпсіздігін тек сіз үйренуіңізге керек кейбір ережелер жиынтығы емес екенін атап өткен жөн. Мұғалімдер мен ата-аналардың міндеті барлық оқушыларға осы ережелерді оқып үйрену және оларды күнделікті өмірде қолдану керек. Балалар тек оқытып қана қоймай, оларды тәрбиелейді, оларға отты дұрыс пайдалану дағдыларын үйретеді, өрт кезінде өзін қалай ұстау керектігін айтады және көрсетеді. Енді сіздерге ата-аналарыңыз да үйде айтатын шығар, мысалы отпен ойнауға болмайды. Негізгі өрт себеп факторларын сіздерге жеткізілетін шығар. Ол тек қана үйден емес, мұғалімдер де тарапынан сіздермен сабақтар жүргізіліп, сіздер үшін осындай ауқымды жұмыс жасап, сіздер үшін өзінің уақытын бөледі. Сол үшін сол ережелерге құлақ салған жөн деп ойлаймын.
мектептегі өрт кезіндегі ережелер мен іс-әрекеттерге тоқталайық. Яғни кім біледі мектеп өрт кезінде қандай ереже ұстау керек, не істеу керек, қандай іс-әрекет жүргізу керек? Асты керек. Бар ма ереже білетін адамдар? Мектептен 5 метр. Если мистер жақынырақ, микрофонға жақынырақ. Енді мектептегі өрт кезіндегі негізгі ережелер мен іс-әрекеттерге тоқталатын болсақ, енді мұғалім мен сынып жетекшісі үшін мектеп оқушылар үшін қауіпсіздік техникасы бойынша нұсқаулықтарды уақытында өткізу өте маңызды. Нұсқаулықтар мен оқушылармен әртүрлі іс-шаралар, сапарлар алдында мектептегі белгілі бір жұмысты орындау кезінде өткізіледі. Бірақ мұғалімдер оқушыларды тек мектепте ғана емес, көшеде де сендерге енді өрт қауіпсіздік ережелерінен басқа да басқа қандай да бір төтенше жағдайдан болсын сендерге нұсқамаларды береді деп ойлаймыз. Ол үшін сыныптан тыс іс-шараларда балаларға арналған қауіпсіздік техникасы бойынша мақсатты нұсқаулықтар жүргізу, балалармен мінез құлық ережелерін қауіпсіздік техникасы мен еңбекті қорғауды зерделеу қажет. Белгілі бір қоғамдық жұмысты орындау алдында мектеп оқушылары мен еңбекті қорғау бойынша нұсқаулықтар өткізіледі. Мектептегі енді өрт эвакуациялау ережелері. Эвакуация дегеннің сөздің мағынасын кім біледі? Қандай мағына береді эвакуация деген сөз? Бар ма эвакуация деген сөзді білетін адам? Төтенше жағдайда адамдарды тез құтқару. Иә, әрине дұрыс. Енді бізде қандай да бір кез келген төтенше жағдайдан қорғау 4 тәсілі болады. Соның ең бірінші тәсілі ол эвакуация жатады оған. Егер өрт анықталса, дереу қандай нөмірге шалу керек? Қандай жерге звондайсыз өрт фактісін? 101 және 112. Әрине дұрыс. 101 немесе 112 телефондар арқылы өрт қауіпсіздік қызметін шақырасыз. Өрт орналасқан бөлмеге есікті жабу керек. Есіңізде болсын, өрттің таралу жылдамдығы өте жоғары. Өрт туралы мектеп директорына хабарласыңыз және оның бұйрығымен эвакуациялауды бастаңыз. Оқушылар өрт туралы дабылын естіген кезде мұғалімнің нұсқау бойынша бір жиналыс орнына жиналып, сыныптан және мектеп ғимаратынан 2-2-ден шығу керек. Кездесу орны барлығына алдын ала белгілі болу керек. Әдетте мектеп жанында алаң, ешқайда кетпеңіздер. Енді эвакуация деген кезде енді әр мектепте бар шығар, қазіргі кезде өрт фактісі тіркелді деген кезде немесе бір қандай да бір бөлек дыбыстармен эвакуация жүргізеді, тренировкалар жүргізеді эвакуациялар бойынша, қай жерге жиналу керектігін бәрілеріңіз білесіздер. Эвакуация сигналы берілген кезде ешкім ешкімді итермеу қажет, асықпай шығу керек, итеріспеу керек, паника дейді ғой, паникаға түспеу керек. Әр мектепте белгіленген бір алаңдар болады жиналатын. Ол жерге класқа тұрып, әр класс жетекші өзінің балаларын санайды, ешкім ешқайда кетпейді, ешкім ешқайда звондамайды. Ең бастысы паника болмау қажет. Эвакуация жүргізу. Жаңа да айтып отырмыз ғой, енді ол кез келген төтенше жағдайдан қорғаудың ең бірінші тәсілі ол эвакуация деп. Енді әрбір мұғалім мен оқушы төтенше жағдайда әрекет етуге дайын болу керек. Бірінші кезекте адамдарды мектептен эвакуациялау қажет. Мектеп әкімшілігі өрт кезінде адамдарды эвакуациялау жоспарын
алдын ала жасайды. Мектепте әрбіреулеріңіз көрген шығарсыздар, иә? Әр этажда бізде эвакуациялау жоспарлары ілініп тұрады. Эвакуациялау жоспарын алдын ала жасайды. Оны мектеп қызметкерлерімен зерттейді және мезгіл-мезгіл балармен тренировка жүргізеді. Мектепте өрт болған жағдайда мұғалімнің бұйрығымен екі бағанға сапқа тұруы қажет. Эвакуация сынып жетекшілерінің немесе сынып жетекшілерінің басшылығымен алдын ала белгіленген жолдар бойынша жүргізілу керек. Бұл жағдайда мұғалім оқушылардың қатысуын тексеру үшін өзімен бірге оқу журналын алып жүру керек. Физикалық тұрғыдан дайындалған ұлдар артқы жағында орналасады, жылдам қарқынмен қозғалу керек. Бірақ жүгірмеңіз, ешқашан да жүгірмеңіздер. Шығу жолдарына түтін табылған кезде тыныс алу мүшелерін орамалмен жауып, бүгіліп қозғалу қажет. Бастапқы қашу жолдары баспалдақ алаңдары мен бекітілген өртке қарсы баспалдақтар болып саналады. Жоғары сынып оқушылары мұғалімдерге бастауыш сынып балаларын эвакуациялауға көмектесу керек. Эвакуацияланған балалардың жинау алдын ала белгіленген жерде жүзеге асырылады. Жаңа айттық қой, мысалы мектептерде, кейбір мектептерде стадиондар болып, арнайы алаңдар болып, сол жерге бәріміз жиналамыз деп, иә? Әдетте бұл мектеп ауласы болады. Мектептен таза ауаға шыққан кейін ешқайда қашпаңыздар. Сынып бойынша сап түзеу, сізді журнал бойынша тексереді. Оқушылар болмаған кезде олар өрт сөндіру бөліміне хабарлайды. Және өрт қауіпсіздік қызметкерлер келген кезде оларды іздестіру жұмыстарын жүргізеді. Мектеп оқушылары әсіресе қыста жақын орналасқан жылу бөлмелерге орналастырылады. Тіпті тығыздаған төмен түтінделген үй жағдайында өртті сөндіруге ешқашан да тырыспаңыздар. Бұл көміртегі тотығымен улануға әкеліп соғуы мүмкін. Енді өрт болған жағдайда жаңа да айтып отырмыз ғой, төтенше жағдайдан қорғаудың ең бірінші тәсілі ол эвакуация деп. Өрт фактісінің себепкері болған жағдайда ең біріншіден сынып жетекшілеріне айтасыздар, директорге хабарласу керек. Сол кісілердің бұйрығымен барлықтарыңыз жаңа айтып өткенде екі сапқа тұрып, асықпай, жүгірмей, итерспей, паникаға түспей, эвакуат арнайы алаңға, мектептің алдындағы алаңға немесе стадионға эвакуация жасап, ол жерге сапқа тұрып, сізде мұғалімдеріңіз, өздеріңіз мұғалімдеріңіз список бойынша тексеріп дегендей сондай іс әрекетті білу, барлықтарыңызды білу керек сондай іс әрекеттерді. Қандай да бір кішкентай шағым өрт фактісі болса да оны өздеріңіз алғашқы өрт сөндіру құралдарын алып, мен өзім өшіремін, өзім немесе істеймін деп бәрін ешқашан да ондай іс әрекеттер жасамаңыздар. Енді мектептегі өрт қауіпсіздік ережелерінен басқа да өздеріңіз білесіздер, алдымызда жылыту маусымы келе жатыр, жер үйде тұратын адамдар бар. Пеш мұржасын дайындау керек деген сияқты өрт көміртегі тұтығымен уланбау мақсатында біз жылыту пештерін дайындаймыз, иә? Жылыту пештерін жылыту маусымының алдында кем дегенде біз жылыту маусымы кезінде кем дегенде екі рет пеш мұржасын тазалауымыз қажет. Пеш мұржасында қандай да бір ақаулықтары болса, шытынаған жерлері болса, оны растормен жауып деген сияқты сондай нәрселерді істеп қана жылыту пешін қолдануымыз қажет. Сондай ақ Шығыс Қазақстан облысымыздың аумағында қазіргі кезде өрт қауіпті кезең әлі де жүріп жатыр. Күз айы келді, орманда, далада болған жағдайда өрт қауіпсіздік қағидаларын сақтау бәріміздің міндетіміз. Неге десеңіздер, енді айналамның бәрі ураған шөп болып жатыр, сіріңке жақпау керек. Балаларға жалпы сіріңкемен ойнамау керек екенін білулеріңіз қажет. Жылдың басынан Шығыс Қазақстан облысының аумағында өрт қауіпті кезеңде өрт қағидаларын сақтамаған үшін облысымыздың 56 тұрғыны Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексі бойынша айыппұлға жазаланып жатыр.
енді қандай да бір, құдай сақтасын, енді төтенше жағдай болып өрт фактісі тіркеліп қандай да бір кісілер жарақат алатын жағдай болып жатса, онда ол кісілер Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі бойынша жазаланады. Сұрақтарыңыз бар ма? Кімде қандай сұрақтар бар? Сұрақтарыңызды қойыңыздар. Сол маусымы бойынша мүмкін кімде қандай сұрақтар бар? Естімейсіздер. Бақтарыңыз естілмей тұр. Жақын, соңғы жақын. Қайталап жібересіз бе? Кет. Естілмей тұр. Қаймектеп тұрақ болып тұр. Есікті құлап қойып кеткенде өт болып жатқанда қашуға болады. Қайтып өшірге болады дейсіз бе? Иә. Yeah. Қайтып шығуға болады дейсіз бе әлде? Жаңа атап өттік қой енді. Мектептегі өрт қауіпсіздік деп енді ең бірінші төтенше жағдайдан қорғау ол эвакуация деп. Есігіңіз жауық болады, сізді сырттан біреу жауып кетеді деп ойламаймыз. Негізгі выходтан басқа, негізгі шығудан басқа эвакуациялық жолдар бар. Ол жаңа атап айттым ғой, әрбір этажда эвакуациялық жоспарлар бар деген сияқты. Тек қана бір жақпен ғана шықпайсыздар. Сол эвакуациялық жоспарда қосымша шығулар болады, қосымша шығулар белгіленеді. Сол шығуларды енді өзіңіз директорларыңыз да біледі, класс жетекшілеріңіз де біледі, мұғалімдеріңіз де біледі, персонал да біледі. Сол қосымша эвакуациялық жолдар бойынша сіздерді сыртқа алып шығады. Ол жағын мүлдем уайымдамаңыздар. Мектепте қалып қалам деген нәрсе болмайды деп ойлаймыз енді. Тағы да бар ма сұрақтарыңыз? Қандай сұрақтарыңыз бар? Қойыңыздар сұрақтарыңызды, ұялмаңыздар. Бар ма сұрақтарыңыз? Бар. Аха, қой. Естілмей тұр. Жақынырақ. Сеттамай тұр. Чатқа жазып жіберіңіз онда сұрағыңызды. Қайталап жіберіңіз сұрақты, өтініш, естілмей тұр мына жақтан. Әлде микрофонға жақын кеп сұрақты қайталап жіберіңіз. Эвакуатор деп айттыңыз дейді, ашып айтсаңыз. Жоқ, мен эвакуатор деп айтқан жоқпын. Жаңадан бері енді айтып отырмын ғой, эвакуация деген сөзді. Эвакуация деген сөздің мағынасын жалпы сұрап жатырмыз. Эвакуация деген не деп енді тағы да қайталап өтейік енді. Эвакуация дегеніміз енді кез келген төтенше жағдайды, қандай да төтенше жағдай болмасын,
соның сол төтенше жағдайдан қорғау немелер болады, қорғаныс немелер болады, енді қалай қорғануға болады, мысалы өрттен қалай қорғануға болады. Өртте мысалы өрт первичный средства пожара, төрт өрт сөндіргіштері болады. Мысалы өрт сөндіргішпен қорғана аламыз ба? Қорғана аламыз. Эвакуациялау, соның бір түрі эвакуация деп айттық бағана. Эвакуация дегеніміз не деп, мен оны басынан бастап енді толыққанды айтпай ақ қояйық. Енді эвакуация дегеніміз бәрі түсінетін шығар. Эвакуация дегеніміз ол сіз мектепте отырып қандай да бір класта сабақ жасап жатқан кезде сол жерден қауіпсіз жерге шығу. Эвакуация деген соны білдіреді. Кейбір оқушылар түсінбей жатса эвакуация деген сөздің мағынасын. Енді сіздерде мектептерде жаттығулар өткізіледі ғой өрт қауіпсіздігі бойынша. Дабыл беріледі. Сол дабыл бойынша класспен сыртқа шығып алаңға шығасыз. Сол іс әрекеттердің бәрі эвакуацияға жатады. Соның бәрін біз бір сөзбен айт, сол бүкіл комплексті бір сөзбен нақтылайтын болсақ, ол эвакуацияға жатады. Эвакуация. Как Новотроицк основная средняя школа, какое наказание предусмотрено за умышленный поджог? В целом, давайте повторимся, может, вы не услышали. Мы разобрали основные причины пожара в школах, действия первичные, как персонала, директора, как детей во время пожара. Помимо этого, я отметил о том, что у нас сейчас на территории области действует период. С начала пожароопасного периода у нас на территории области было привлечено 56 лиц к административной ответственности. То есть за что они были привлечены? Они были привлечены за незнание элементарных правил и норм пожарной безопасности. В основном это происходило весной и осенью, то есть за сжигание сухой травы и лиственности, либо за сжигание бытовых отходов, то есть на территории садоводческих товариществ, либо на территории индивидуального жилого дома. Все мы убираемся. Но, однако, нельзя забывать требования правил пожарной безопасности. К примеру, разжигают костры с нарушением правил, сжигают сухую траву, только что сказал, бытовые отходы на расстоянии менее 50 метров. То есть в правилах пожарной безопасности оговорены специальные нормы, правила и требования к этим мероприятиям. Если у вас, к примеру, садоводческий дом, к примеру, говоря, там на 10 сот, тогда у вас нету такой возможности, чтобы вывести там сжечь траву, к примеру, на расстоянии более 50 метров, то вам необходимо данную сухую траву, весь этот бытовой мусор вывести, грубо говоря, созвониться с местными исполнительными органами. Местный исполнительный орган всегда определяет места твердо бытовых отходов. Необходимо в эти места вывозить. Дальше уже местные исполнительные органы сами будут уже вывозить данный мусор, но ни в коем случае нельзя разводить костры с нарушением правил пожарной безопасности. Почему? Потому что ежегодно вы видите, как у нас горят леса, как у нас горят дома. Все это почему? Все это из-за несоблюдения правил пожарной безопасности, элементарных правил пожарной безопасности. Разжигает костры, разжигает мангалы под кронами деревьев, вблизи хозяйственных построек, вблизи домов, можно сказать, да, с нарушением правил пожарной безопасности. Немногие знают, что, к примеру, нельзя разжигать мангалы на расстоянии менее чем 10 метров до хозяйственных построек либо строений. То есть при разжигании мангала никто, к примеру, многие не знают, что рядом должен находиться огнетушитель объемом не менее чем 5 литров, да, либо емкость с водой не менее 10 литров. За такие нарушения у нас привлекаются к административной ответственности люди. И уже с начала года было привлечено 56 лиц. То есть одно лицо у нас минимум было привлечено в размере 10 МРП. 10 МРП у нас это 36 920 тенге. За одно неправильное действие, за незнание правил пожарной безопасности лицо привлекалось в таком размере штрафов. Помимо, как я уже сказал, помимо административной ответственности, если лицо допустить пожар, за который, к примеру, завтра кто-то, вот последний случай, да, семья Орманов, все видели, как у нас лес горел.
если будут, не дай бог, конечно, пострадают люди, да, от пожара, кто-то получит травму, травмы, несовместимые с жизнью, например, то тогда виновник будет наказан в соответствии с уголовным законодательством Республики Казахстан. Там уже не, никакой речи о штрафе нет. Там уже идут сроки в виде лишения наказания в виде свободы. Так, следующий вопрос. Өрт сөндіру болу үшін не істеу қажет? Ең бастысы, біріншіден қазірден бастап сабақтарыңызды дұрыс мұқият оқу қажет. Енді ата-анаңызды тыңдау қажет. Қандай да бір нұсқаулықтар береді, сол нұсқаулықтарды тыңдау керек. Біз ведомство бойынша Қазақстанда жалғыз жоғары оқу орын бар, сол Көкшетауда орналасқан. Өзім сол жоғарғы оқу академияның түлегімін. Көкшетау техникалық институты қазіргі Қазақстан Республикасының азаматтық қорғау Мәлік Абдуллин атындағы азаматтық қорғау академиясы деп аталады. 11-ші класс бітіріп, енді тапсырып сол жерге түсулеріңіз болады. Сол жерге түсіп өрт сөндіруші болуларыңыз қандай көмек көрсету керек? Болған кезде енді қандай да бір шағын өрт немен өрт фактілері болады, бір квадрат метр дейтін бір шаршы алан бір бір квадрат метр жерде қандай да кішкентай шағын өрт фактілері болса да оларды ешқашан да өзіңіз өшіруге асықпаңыздар. Өшіремін ә, түтіннен тұншығып енді басыңыз жаңа айттық қой көміртегі түтінмен улануыңыз мүмкін деп енді ондай адамдарға ең бастысы өрт мысалы мектепте болса да қандай да бір ғимараттың ішінде болса да түтінмен уланған адамды сыртқа алып шығу керек ол тез арада жедел жәрдем қызметкерлерін шақыру керек ол біріншіден жедел жәрдем келмей тұрып өзіңіз енді қандай іс әрекеттер жүргізу қандай да бір алғашқы медициналық іс әрекеттер жүргізу суық суын жаңағы шүберекті айтып отырмыз ғой шүберекпен суық суға батыр болып адамның бетін түртігі болады жаңағы қандай да бір көйлек киетін болса жейде киетін болса оның да түймелерін шешіп тыныс алу органдарына көмек беру қажет мысалы признаки сознания дейді ғой енді признак сознания да болса адам оған енді түт беру возможность болса түт беру қажет ондай адамдарға так тағы да қандай сұрақтар өрт жанып жатыр 6-шы этажда қалып қалдық не істей аламыз аман қаламыз ба дейді әрине ешқашан да Кыршын номер үшінші Кыршын гимназиясы Кыршынды 26 қатаж қабаттық үйлер бар деп енді ойламаймыз енді қандай да бір жалпы тек қана 20 қабатты үйде емес қандай да бір ғимараттың ішінде болсаңыздар жаңа айтып жатырмыз ғой енді эвакуациялау қажет деп эвакуацияға мүмкіндік жоқ болған жағдайда да ешқашан да паникаға түсуге болмайды қандай да бір өрт фактісінің себепкері болсаңыздар тез арада 101 немесе 112 номер арқылы хабар беріп мысалы осындай жерде өрт фактісі болып жатыр біз осында қалып қалдық осынша адамбыз деп тез сондай ақпаратты өрт қауіпсіздік қызметіне берсеңіздер тезірек сіздерді өрт қауіпсіздік қызметкерлері тезірек құтқарады сондай бір енді бізге қауіпсіздік қызметі болған бізге сондай бір қандай да бір хабарландыру түсіп жатқан жағдайда мысалы 20 қабат деген 20 қабат жанып жатыр десе уже біз барарда тек қана өрт сөндіруші машинмен емес енді автолесницалар болады выдвижной лестницалармен сондай пожарларға сондай машиндермен шығып адамдарды құтқарамыз аман қаламыз ба дейді аман қаласыздар әрине қорықпаңыздар ең бастысы паникаға түспеу
Тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақтарыңызды қойыңыздар. Сұрақтарымыз жоқ. Иә, естіп тұрсыз, қойыңыздар сұрағыңызды, қоя беріңіздер. Бағана сұрақ қойғысы келген балалар дауыс естілмей қалды. Иә, қойыңыздар, қойыңыздар. Қойсаңыздар. Жаңа сұрақ қоямын дегендер қойыңдар. Сізге сообщение чатқа жауап кетті сұрақтарға. Жаңағы 20 жас қалып қалып деген сұрақ. Бар ма сұрақтарыңыз? Қойыңыздар сұрақтарыңызды. Немесе чатқа жазып кетіңіз. Сұрақтарыңыз жоқ. Сұрақтарыңыз жоқ болса, онда енді сабақты қорытындылайық. Енді құрметті оқушылар, бағана көптеген талаптарды айтып отырмыз ғой. Енді ең бірінші төтенше жағдайдан қорғау әдісі ол эвакуация деп. Әр барлықтарыңыз енді соны құлаққа саласыздар деп ойлаймыз. Енді мектептен өзіңіз класс жетекшілерімен ақылдасып сол эвакуациялық жоспарды қайтадан бір зерттеп, қайтадан бір оқып, қандай жаққа шығу керек екенін, эвакуацияның жаңа айттық қой, паникаға түспей, ешқайда қашпай, ешқайда жүгірмей, итеріспей белгілеген шаршы алаңға шығып, сол жерде өрт қауіпсіздік қызметкерлерін күтіп деген сияқты іс әрекеттерді жүргізу керек екенін айттық. Және де өрт фактісінің себепкері болсаңыздар 101-ге немесе 102 номерге хабарлау қажет екендігін айттық. Эвакуация деген жалпы не дегеніміз, не қайтып эвакуацияға болады екенін бәрін түсіндірдік сізге. Одан басқа өрт қауіпсіздігі кезеңі, алдымызда жылыту кезеңі маусымы болып жатыр, қандай өрт қауіпсіздік қағидаларын сақтау керек екенін айттық. Енді соның бәріне құлақ саласыздар деп ойлаймын. Сіздерге көптен көп рахмет. Сұрақтарыңыз жоқ болса, сау болыңыздар. Рахмет, үлкен сізге, сау болыңыз. Сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыздар.